Мал қыз деген сериал түсіретін боламын. Видео басылып сұраумен тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Амин болсайын. Туф тұрайыншы. Так, қайсың есім екен ғой? Мынау нормал сияқты. Так, енді көрейін. Мына менде подписчик көп болыпты ғой. Так, бұл не істеймін? Иә. Так, енді мен бірінші жуынып келейін ба, тамақ ішейін ба? Жуынып келейінші. Так, жуынып келдім. Мынаны тағып алайын. Енді тамақ дайындау керек маған. Тамақ емес, дайын тамақтарды жей салайыншы. Так, мыналарды қойып алайын. Так, мыналар болса жетеді. Так, енді жеп алайын. Тез жеп болдым. Соңында ішіп болдым. Енді мыналарды жинау керек. Так, болды, енді мен осым қыдырып қайтайын. Саған неше болған? Кешкі 5 болған ба? Енді барып кетейін енді. Бүгін менің бір концертім бар еді ғой. Саламатсыз ба? Иә, ол ана жақтан сізден сұрайын деп тұрмын. А, рахмет. О, саламатсыз ба, қалай отырсыз? Иә, не болды? Сіз өте әдемісіз. Біз сізге арнап кофе жинап отырмыз. Ол қандай кофе? Айыр кофесі деген кофе. Сіздің атыңыз Айыр ғой, иә? Иә, менің атым Айыру. Біз сізге арнап кофе ішпекшіміз. Және де сіз бізді қатарыңызға қосасыз ба? Жоқ, мен ешкімнің қатарына қосылмаймын. Неге? Себебі менің басқа да жұмыстарым бар. Жарайды. Ендеше біздің өмірге отырғыңыз келіңіз. Ал, жарайды. Қыздар, келіңдер. Біз отыра береміз. Айру ханым өте әдемі, иә. Сосын айтам. Біз неге қатарына қосып келгенін кем? Мен де білмеймін. Саламатсыз ба? Ғанамансыз қой? А, иә. Сіз сондай сұлусыз, және де біз кофе ішпекшіміз. Маған айтып қойдыңыз. Енді оған сіздің келісіміңіз және сіздің қолыңыз керек болады. Жарайды. Қол қоюды ертеңге создық. Жақсы болды. Менің бүгін жұмыстарым бар еді. Дұрыс деппіз ғой енді. Иә. Сосын менің артымнан сізге мынаны бергім келіп тұр. А бұл не? Бұл сізге менің несиелік болсын. Жарайды. Мен сіздің почти фанаткаңызбын ғой. Әлі бұл жақта көп келес болады. Бұл ханым маған ұнаған жоқ ше. Неге әдемі ғой? Себебі ол өңшей болып тұр ғой. Қумаш өңшей болып тұрған жоқ қой. Менің көзімше бір өңшей болып тұрған сияқты көрінді ше. Ол ғана әдемі емес қой, біз әдеміміз ғой. Ал сенен қарағанда әдемі, түсіндің ба? Жоқ, мен әдемін, ол емес. А? Жарайды, мен онда кете берейін. Принцесса, все в порядке. Я люблю Өзі бір әдемі сияқты айтты ғой. Бір орыс қой, көрдің ба? Иә. Жарайды, мен онда кете берейін, иә? Жоқ, сіз бармыз ба? Тамақ жейтін едік, қазір алып беремін. Не, бұл сіздің тамағыңыз. Рахмет. Қазір. Тағы бір үкілеу керек қазір. Так. А, міне келді менікі. Мұныңыз бос өрешілік. Естімеп пе едіңіз? Бұл қанаттандырады. Өте дәмді екен. Что нового принесет Иә, этот новый біз лист? бұл тамақтарды Впервые сіз за үшін долгое время дайындадық. прозвучит. Ты собираешься в этом идти Менен әуре болудың керегі жоқ еді ғой. Снова объясни, Енді сіз атақтысыз ғой. Мен атақты болғым келмейді. Неге осы халіңіз күшті ғой, әдемісіз. Пора замуж выходить. Себебі телефонға көп пен келе береді. Снова послушаем дедушкину историю. Мен тағы как бір в өзім первый жатыр. раз. Делиться магией Мен на көшеге улице шықсам, волшебно. көп адамдар менімен фотоға түскісі келеді. Және мен кетіп барсам, менің артымнан ереді. Енді кезінде барғым үшін сондай боламыз. Олар енді жас қой барлығы. Жас болғанда артынан жүгіре береді ғой барлығы. Все еще спорите? А, жарайды, мен қайда берейін, иә? Сәл, жоқ. Уф, әрең дегенде құтылдым ғой. За грош по полной. Попробуй тут перекуси. Да, как было, Шөлдеп так и кеттім ғой, осталось. мына жақта отыра беріп. Жую, а вкуса не чувствую. Лежу, а хруста нет. Тамақтар онша емес сияқты ше. На вкус это просто фантастика. Ай, ханым, не істеп Во жатырсыз? имя игры перекуси. Ойбай, не осыншама шөлдеп кеттім. Бұл сіздің ішуге болмайды. Ей, сен менің кім екенімді білесің ба? Кімсіз? Айарумын. А, ой, кешіріңіз. Ай, қызы аузынан шығып кетті. Аузыңа ие болып жүр, түсіндің ба? У меня чувствительность. Жарайды. Холод, боль, ветер, боль, сладкая боль. Но мой стоматолог дал мне отличный совет. Лакалют сенсор. Давай. Сенсей.